Нөмірі 954-ші есепте былай дейді. Сан аралықтарының бірігуін табыңдар. Минус 8-тен 10-ға дейін, минус 3-тен 6-ға дейін. Енді мына минус 3-тен 6, мынаның ішінде жатыр. Демек, екеуінің біреуіне тиісті аралық, ол бізде минус 8-тіктен 10-ға дейін болады. Сызып көріп, тексеруге болады. Ал мына жерде бірігу, бірігу дегеніміз, екеуінің біреуіне тиісті болса болды. Минус 8-тен плюс 8-ке дейін болады. Ал мына жерде 2,4-тен 5-ке дейін, демек, ол 2,4-тен 11-ге дейін болады бірігуі. Минус 1,8-ден, минус 1,8-ден, екеуінің біреуіне тиісті, 14-ке дейін болады.